Әрі қарай ойыссақ, Павлодар қаласының шағын автобустарына валидаторлар орнатылып жатыр. Жол картасы жолаушыларға екі үлгіде беріледі. Сол карталар арқылы жолаушылар ағынын және берілген санаттарда жүретін адамдар сана реттелетін болады. Бұл үшін мемлекет тасымалдаушыларға субсидия төлейді. Қоғамдық көліктерде электрондық төлем жүйесі енгізілгеннен бері 60 мыңға жуық павлодарлықтар төлем карталарын сатып немесе тегін алды. Бірыңғай төлем жүйесі бірнеше айдан бері автобустар мен трамвайларда жұмыс істеп келеді. 1 сәуірден бастап бұл жүйеге маршруттық таксилерде қосылуға міндеттелді. Мы заключаем договор. Біз маршрутты таксидің әрбір жүргізушісімен келісімшарт жасадық. Тегін өзіміздің валидаторды береміз. Бір құрылғының құны 260 мың теңге. Жүйемен жұмыс істеп жатырмыз. Күнделікті 2 немесе 3 жүргізушімен қол қоямыз. Работа идет. Жүйе азаматтарының барлық санаттарын, соның ішінде өтемақы төленетін жеңілдіктерін жол жүру тіркейді. Алайда тұрғындар қолма қол ақша төлегенді жөн санап отыр. Мен өзім әлі қолданбаймын, мен зейнеткермін. Мен балаларым бәрі айтып отыр. Кісілер деп өте ыңғайлы деп. Керек емес сияқты негізі, осы ақшамен төлеген ыңғайлы ғой. Менің ойымша керек, ол пайдалы нәрсе, өйткені өзекті нәрсе коронавирус. Сонда вирусты тартпай, өзін төлеп, ақын ғана отырасың. Маған ыңғайлы қолма-қол ақша төлеуге. Мне, например, удобна карточка, я не знаю. Мен үшін қолма-қол төлеген нәрсе. Соңғы рет қоғамдық көліктерде жол жүру тарифі 2017 жылдың 1 желтоқсанында көтерілді. Бұл жүйеге тұрғындар еті үйренгенмен автобус жүргізушілері болып жатқан техникалық өзгерістермен келіспейді. Себебі жол жүру кезінде ыңғайсыздық туындайды деп түсіндіреді. Почему-то наши водители, особенно микроавтобусов. Қандай да бір себептермен біздің жүргізушілер жұмыс істей бастамас бұрын жаман тұстарын іздейді. Алдымен көрейік, содан кейін сөйлеңіз. Олар адамға 100 теңге беріп үлгереді. Бұл қозғалыс қауіпсіздігіне әсер етпейді. Картаны қабылдап, оны валидаторға қоса береді. На безопасность движения. А принять карту и приложить ее к валидатору, я думаю, просто нужно попробовать и начать работать. Павлодар қоғамдық көлігінде төлемнің сақталуына бақылаушылар қадағалау жасайды. Егер жол ақысы төленбесе, 2 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Айгерім Тоқпанқызы, Аман Байымбет, Ертіс ақпарат.